бұл туралы жерде ғана емес, аспанда да айтылады. Нөмірі бірінші борттың бірінші жолаушысы үшін ол қашанда нөмірі бірінші мәселе. Астана. Ол кезде әлі Ақмола еді. 1997 жыл. 10-шы желтоқсан. Дәл сол күні дүниенің есігі қағылды. Тұңғыштың кіндігі кесілді. Сондағы әсерді жалғыз менің ата-анам ғана емес, барша қазақ елі бұрын соңды сезініп көрмеген еді. Сол күні сең бұзылды. Сол күні ұлы көш басталды. Сол күні бұйығы тірлікке жан бітті. Себебі жаңа Астана өмірге келді. Ақтаңнан басталған еңбектеріңізге сәттілік тілейміз. Қайырлы таң, әріптестер. Бүгін Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесі басталады. Салтанат шараға 20-ға жуық мемлекет басшылары қатысады. Есть мечта, он молод и живет для осуществления этой мечты. Столица Казахстана – это есть сегодня наш бренд. Здесь происходят все важные события нашей страны. Здесь происходят большие мировые события, которые идут. Город растет. Небольшой город, периферия Ахмола стала вот таким городом. Чистое поле, в степи возник современный город. Мы единственное государство в мире, которое в 21 веке выстроило новый город, новую столицу. То есть это была мечта вековая, не только моя, всех казахстанцев. И гордятся все наши друзья в мире, казахстанцы гордятся вдвойне. И несмотря на большие трудности, мы построили этот город.
Астана. Өз тұтқастарында өзгеше. Бедеріне де бейнесіне де қазақы қасиет сіңісті. Парасатты, бейбіт сүйгіш, бітімгер. Сарыарқаның қарып түсер аязын қаһарынан айырып, долы дауылын жылымық желге айналдыра білуі соның бір ғана айғағы іспетті. Ал егер елдің ордасын Алатаудан арқаға көшіреміз деген ой көкейде тұнған күйі тұнып қалғанда, әлгіндей даралық бұл даланың өн бойынан өшірілген болар ма еді? Алматы қанша мақтағанмен еліміздің бір шеті. Мына жақта кең далалардың бәрі далада қалып қоятын болды. Бұл жерді игеріп жаңа тарих қалған, жаңа көп қалып келген, олар отырып қалған мына жерде. Соның өзі көп келешекке қиыншылықтар туғызуы мүмкін еді. Выношу на ваше рассмотрение очень важный для жизни республики, особенно перспективу, вопрос о переносе столицы нашей страны. Он уже прожил продолжительное время, витает в воздухе. Дэн Боксу Астананы көшіру үшінден бет алды ғой деп, әрқайсымыз әрқаларын атай бастадық. Мен жасыратын жоқ. Арғы замандарда Алтын Орданың Астанасы болғанына бұл тауды айтты. Бірақ оны коммуникация жоқ, оның бәрін қайта салу керек. Езінен қала бар жерден салғанымыз дұрыс деді. Сөйтіп өзінің кітабында жазғаны бар, сонда көбіне осы кейін кезде селден қаққа келіште. Асан қайғы елді аралап, елді орда қай жерде болады деп шолып шыққан ғой. Бұл әңгімені ең бірінші маған айтып берген елбасы болады. Оны айтып отырғаным, ол кісі әрине жан жақты ойланды. Біздің көне тарихты да қарап отыр ғой. Және де қазіргі жағдайларды, қазіргі дүниеде болып жатқан жағдайлардың бәрін есептеп жан жақты. Сондай шешімді қиын қыстау кезеңде қабылдап отырған ол әрине үлкен ерлік. Параметрам науки, который полагается смотреть в этих случаях, среди которых социально-экономические показатели, климат, ландшафт, сейсмоусловия, окружающая среда, инженерная транспортная инфраструктура, строительный комплекс, трудовые ресурсы и другие, показал, что из всех вариантов наиболее предпочтительным является город Ақмола. Депутаттардың арасында бірдей ұғым, түсіністік болмады. Көптеген депутаттар, мысалы, елдің экономикасының қиыншылықтарын тілге тиек етіп, әзір Астананы Алматыдан Ақмолаға көшіруді кейінге қалдыру керек деген ұсыныстар айтты. Мысалға кейбір депутаттар жан салып жатыр, бұл халықтың жағдайын төмендетіп жібереді деп. Чисто человечески, но по-нормальному узнать, какую обойдется эта сумма, чтобы мы все-таки могли сориентироваться. 90-шы жылдардың тарқыс бағында жаңа қала тұрмақ, жаңа үй салудың өзі арман еді. Аладорба арқалаған халықтың жасампаздық туралы ойлайтын мұршасы болмады. Жан бағу керек. Елде экономикалық хаос. А вы видите руки вот эти? Вот это мы за них что-то живем. Екі ай болды пенсияға алмағанымызға. Продукты береміз деді, келеміз сағат 5-тен осы жерде тұрамыз. Санасын тұрмыс билеген халық қала салу идеясына терең үңілмеді. Коммунизмнің әуезді уәдесінің жұрнағындай көрді. Бірақ президентті уақытша жоқтықтан көрі мәңгілік сақтық алаңдатты. Себебі бұлар дербес мемлекет бола алмайды деп қазақ даласына көз алартқандар көп еді. Алайда елбасы олармен айтыспады, тартыспады. Ел жүрегін Еуразия кіндігіне көшіруге ұмтылса, уақыт өте ұтымды шешім екенін көрсетті. Бір депутатымыз сөйлеп, бүгін елбасымыздың туған күні,
Бұны нақ бүгін көшірейін деп жатқамыз жоқ. Әзірлік жұмыстарын бастай беру үшін жоғарғы кеңес, ең жоғарғы өкілеттік орган ретінде соған мақұл деген шешім беруге тиіс болғандықтан бізге келіп отыр, бүгісіге келісім берейік деп. Сосын жақтаушылар, біраз жақтаушылар көбейді. Сөйтіп дауысқа салып, аз ғана басымдық дауыспенен сол шешім мақұлданды. Я рад, что такое решение принципиальное принято постановлением Верховного Совета о том, чтобы поддержать мое предложение о переносе столицы. Жаңа Астана салу идеясының қабылдануымен Қазақстанның жаңа дәуірі басталды. Егемендіктің бұл кезеңі еңбек деген балады. Көзінде қорқыныш жоқ. От бар, жүрегінде үрей жоқ, үміт бар. Кез келген асуды бағындыратынына сенімді. Бұл шешім қабылданғаннан кейін Алматыда үлкен жиналыс болды қазақ-өзбек достығы туралы. Оған Өзбекстанның президенті, сол кездегі Ислам Каримов, өз сөзінде айтты. Бұндай батыл шешім қабылдау үшін үлкен жүрек керек. Үлкен жүрек болғанда аттың басында жүрек керек. Әрине ол оңай кезең болған жоқ. Сондықтан барлығын есептеп отырып, қай уақытта дайын боламыз, сол уақытта көшеміз деген елбасы шешім қабылдады. Қаланың тұрғындары жиналып сөйледі, барлығы келіп, сондай митингі болды. Алматы қаласында қалып баратқан көп ғалымдар бар, интеллигенция бар. Солардың атынан жасы келген Зейнолла Қабдолов бата берді көшімізге. Сол батадан кейін, сол қалаға қарап, тауға қарап, бәріміз басымыз дейдік, деп баратқанымызға кешірім сұрап. Қасиетті Алатауға басым деймін, Алматылықтарға рахметімді айтамын. Елбасы өзі қиған жоқ. Атау басын туған жер, өскен жер өз. Жұмақ жер керемет. Алмақ дейді, Алатаудың бауға сөйірді тұрып, қоштасарда біз Алматыға сыймай кетіп баратқанды жоқ, Алматыға сыймай кетіп баратымыз дейді, тарихи сөз қалды елді маңызды. Аэропортында осы жерде сол кездегі Ақмола облысының әкімі Жәнібек Кәрімжанов қарсы алып келгенде жаңбыр құйып тұр екен. Құйғанда бір нөсер жаңбыр. Салқын. Бірақ енді мынау өзім ішімнен ырымдадым. Мынау енді Алланың нұры ғой жауап тұрған. Жаңбыр деген Алланың нұры деп айтамыз ғой, иә. Жалпы халық жақсы қуанып қарсы алды. Өйткені барлығын түсінікті ғой, ол Астана болғаннан кейін қандай жағдай болатын, қалай болатын, осындай жақсы өзгерістер болатын. Оны халық қолма қол түсінді. Я тогда был машинистом локомотивного депо Караганда, и это для меня была обыкновенная штатная поездка. То есть для того, чтобы поехать сюда, в Астану, провести поезд. Просто пришел в депо, вызвали меня в поездку. Я принял локомотив, заехал под поезд и поехал. На тот момент, в принципе, даже никто не осознавал. Ценность события заключается в том, что мы построили целый город. Когда я выезжаю в разные страны, когда спрашивают, откуда вы, я с гордостью говорю, что я из Астаны. Все говорят, о, это столица Казахстана, она, говорят, у вас очень красивая. Я говорю, да, она у нас очень красивая, современная, молодой, современный город. Сол жылдары Сарыарқаның қысы қаһарлы. Соған қарамастан, бас қаланы көшіру басқа мезгілге емес.
қараша желтоқсанның қытымыр күндеріне тұспатыс келді. Бұл мемлекеттік басқару корпусының сыналған уақыты. Бұл идеяға сенгендердің шыңдалған уақыты. Бұл көп таласқа нүкте қойылып, ел еңсесінің көтерілген уақыты. Мен перроннан қарсы алып атырмын, сол көшіп келіп атқан депутаттар, бір пойыз ғой, бір состав. Сонда депутаттарды қарадым, бәрі бірдей жаңағы әдейі кигізгендей, киіндіргендей, тілерсегіне дейін жететін тон киіп келген. Өте үлкен толқыныс болды, толқыдық. Енді мысалға үйіңізге қонақ келе жатса, қандай толқынасыз, ойланып, үйіңізді әшекерлеп, әдемілеп, дайындық жасайсыз. Біз де соны жасадық. Президентті отыратын қазіргі Астана қаласының әкімшілігі отырған ғимаратты қайтадан құрудан өткіздік, кеңейттік оны. Оны күні жиналыс болады, 9 күні бардық. Ештеңе дайын емес екен. Осы едендері енді төселіп, бір плинтустары енді қойылып, бақырмай арғы күнгі болатын жиналысқа қалай болар екен деп солай етіп кетіп, оны күні күйген жиналысты бәрі таптен ақтай барлығы дайын екен. Бұл компартияның ғимараты емес. Мұндағы аура кеңестік психологияны еске түсірмейді. Мұндағы аура жаңа қоғам құруға күш береді. Бұл елгіндігіндегі елбасының алғашқы ордасы. Дәл осы жерде 20 жыл бұрын тәуелсіз Қазақстан өз таңдауын жасады. Бабаларымыздың жатқан жері, сақтап қалған жері Қазақстанның отасы Ақмолаға елдің астанасын көшіру, бұл қазақтың болашағын ойлау деген мәселе. Батырымызға сай болсын. Жас бала да, бас қала да тарих табалдырығынан аттап, болашаққа нық қадам басты. Тәй-тәйлаған экономика бойына қан жүгіріп, өмір құрылысының алғашқы кірпіштері қаланды. Мынау Есілдің сол жағының бәрі таптақыр болатын. Бір күні жұрттың бәрін жинап, ол кезде жиналатын жөн жерде жоқ. Пионерде сарай дейтін, сарайға жинады, сонда осы Астананың келешек жоспарын әкеліп, сөйірге талқылап, оғыз түсіндіріп айтқанды, мен шынды айтсам, шынды ма ертегі қойдып отырды, болмайтын нәрсе қойдып. Сонда сол жағалауды айтып отырды бұл кезде, түн жоқ. Ол кезде жаңа қаражатты болған жоқ, бас жоспарды бастауға. 97 жылы қаражатты алып, біз жұмысты бастадық. Мен осында жаңағы әнді осы біраз 200-дей сәулетшілер, экономистер, инженерлер солардың басын қосып, бұл жұмысты зерттеу жұмыстарын бастадық. Астана, елбасының ұлы дала елін мәңгілік етудегі мега жобасы. Оның атында да, затында да ескіліктің елесі жоқ. Бәрі жаңа. Сегодня я издал указ о переименовании города Ақмолы в город Астана.
елбасы тапсырма берді. Арғарай біздің ойлайтын уақыт болған жоқ. Тек қана біз жұмысқа кірістік. Жұмыс күндісіне жүріп отырды. Мысалы, 97 жылы елбасы өзі аяғына етікті киіп алып, түнімен кейбірді аралайтын. Түнгі сағат бірде жиналыс өткізетін. Сол кішкене қалыптасқаннан кейін елбасымыздың Ахметжан есім айтқан сөзін естідім. Жігіттер, міне көшіп келдік. Енді осы қаланы шын мәнінде Астанаға айналдыра алсақ, ер болғанымыз, егер олай айта алмасақ, жер болғанымыз деп сөйтті. Шын мәнінде солай болды. Шын мәнінде ерлік оқиға болды. Қиратып алған іштемеміз жоқ. Әйтеуір шамамыз келгенше, күшіміз жеткенше, онда қаржы да жоқ. Бүкіл қаланың бюджеті 9 миллиард па сондай. Сон көлемінде ғана. Қазіргі күнмен салыстырғанда, биыл біздің жоспарлаған жылдың басында бюджетіміз 370 миллиард. Ендігі жылға жоспарлап отқанымыз 346 миллиард. Ал енді соған салыстырғанда 9 миллиард қайда жеткіземіз? В конце года президент проверял, так сказать, как выполняется его решение. Осмотрел Министерство транспорта, побывал у нас, побывал в Минсельхозе. Ну и мы гордимся, что президент тогда, так сказать, нам сказал по выходу. Посмотрел все. Это мы, конечно, волновались все, как что он что скажет. Он сказал, молодцы, так поступает команда. Ишким киналган жок. Айлық не газдыган жок, іштеген жок, айтуа. Бірақ жаным беріп жұмыс істеді бары. Сол кез мына Астананың өзі көшірілгенің өзі, көшіп келгенің өзі, сол кішкене ыңғайсыз жағдайлардың бар болғаны, адамдардың жаңағы не болса соған талап қойып, айғайлап, ренжіп жатқанына тосқауыл болып, қайта елдің бәрін жұмылдырып жіберді. Ештеңе жоқ, көтереміз бәрін. Келдік енді, игереміз ұшырды, орнығамыз ұшырды деген сөздер айтылып жүрді. Содан бірте-бірте енді ептеп терезеден көшелерге қараймыз ғой, халық қалай жүр, қалай не болды деп. Сонда жігіттердің көшеде кетіп барып, анандай қақаған аязда қар-қар күлгенін естіп, мен соған қуандым. Ай, келген екеміз ғой. Міне енді ойнап күліп жүр ғой жігіттер халқымыз енді. Орнықтық қой енді, алдық қой біз енді. Күн өткен сайын адамды нық басып, 21-ші ғасырмен батыл түрде амандасты. Оның өмір белестерін бағындырудағы стратегиясы мен тактикасына күллі әлем көз тікті. Жаңа қаланы салуға бас аяғы 500-ге тарта құрылыс компаниясы қатысты. 150-дей өнеркәсіп қажетті өнімен қамтамасыз етті. Жер жаханның менмін деген архитекторлары арқа төсіне жиылды. Барлығы жұмылған жұдырық күйінде елбасының елдік тілектен туған идеясын жүзеге асырды. Президент қаланы жансыз емес, тірі организм ретінде қалыптастыру керек деген міндет қойды. Астана жалпы адамзат құндылықтарын бойына жия білді. Жас мемлекет, сол жас мемлекеттің бәйтеректей болып, бейік болып өсіп, тамыры терең болсын деген мағынадан жасалып отыр. Бейіктегі 97 метр болсын, ол жаңағы елдің Астана қаласының жаңағы туған күнінің, туған жылына арналған деп
Сондықтан сол аңызды жаңағы әрі-қарай дамыта берген кезде жаңағы Самұрық құс, жер шары, екіншіден жаңағы бұл тек қана бір монумент болмасын, сондай тағы бір пікірлер енгізілді. Әрине елбасының президентіміздің өз қолымен салған эскизде бар. Осы мынау жаңағы асты, біздің жаңағы тарихымыз болсын, мынау үсті жаңағы болашағымыз болсын. Мынау үстін аспанға қарағанда бұл жаңағы болашақта тағы үлкен-үлкен бір жетістіктерге жетейік деген. Бәйтерек ашылғанда жаңағы бұрын халықты ана ескі қаладан автобусқа артып, алып келіп, мен жерде үлкен митинг болып, бәйтерек ташқамыз. Сонда мен жақтан Шошайып Қазмұнайгаздың ғимараты, ан жақта Ақорда тұратын. Екеуінде құрылысы біткен жоқ әлі. Ордасында Шошайып жаңағы бәйтерек, бәйтеректің ағы алаңы. Содан кейін жаңағы инвесторлар жаңағы сенді, мынау Астана болатын, жаңа орталығы болатын. И жаңағы содан кейін мынау осы жерге талас болып кетті ғой. Отты! Түзен! Бекті! Алдан қарсы алу үшін! Қарау! Ку! 2005 жылы Ақорда ашылғанда қыстың күні елбасы бүкіл қазақтан үш кісіні таңдап, бірі мен, бірі оң жағымда Ақселеуім, сол жағымда Әбішім, екінің мен, «Я Алла, бісмілі» деп Ақорданың есігін ашып, елбасының тапсырмасымен сөйірді. Аллаға сыйынып, Ақорданың ашылуына орай, мен бір баталы сөз айтқан едім. Оны мен ең үлкен бақытым деп ойлаймын. Сарыарқа көпір, көпір бір ғой. Соның бер жағында сол жағалау дейді ғой. Бір үй болған жоқ. Бір үй болған жоқ. Мен кейбір достарым айтады, осы Астанада туып өскен әріптестерім айтады менің. Мына қазіргі Ақорданың тұрған жерінде менің дашым болған. Мен көз алдында қазір елестетіңізші, бір кішкентай 2-3 метрлік бір дашылар қазір мінекей үлкен Ақорда бүкіл ел басшылары келіп таңғалып жатады. Оларға айту оңай таңғалу. Ал осыған қаншама еңбек кетті. Бүкіл осы астаналықтар, бүкіл қазақстандықтардың және ел басының қаншама еңбегі кетті деп мен ойлаймын. Астана қаласы негізі үлкен тарихи бір сәулет өнері. Мен басқасын айтпайын. Қала құрылыс өнерінің бір үлкен дүниежүзілік туындысы деп есептеймін. Әлде тағы жаңа-жаңа ғимараттар пайда болады. Ана қала табыры жаңа Бәйтерекке дейін бәрін шынлап жабамыз дейді. Бұл да мысалы үшін біз Дубайға барған кезде көреміз, неше түрлі бір Сингапурда бір ойға сыймайтын бір фантастик жаңа құрылыс материалдарымен, жаңа технологиямен бір неше түрлі туындыларды да әкеліп жатыр ғой. Ал енді бүгінгі күні әлі тоқталмайды бұл, әлі тағы бір жаңалықтар туады. Арқа төсіне қағылған қазық қазақ халқының ғасырларға созылған көшін түйіндеді. Ұлы далада ұлттық рух жаңғырып, салтанат құрды. Бұл ел иесі кім екенін, жер киесі қайда екенін алты құрлықтың адамына танытқан тарихи белес. История Казахстана, наш саммит, будет вписан золотыми буквами. И не только потому, что он представляет собой своеобразный пятилетний юбилей, большое сообщество, и смею надеяться, он будет плодотворным для дальнейшего развития интеграции наших стран. Он будет знаменательным для нас в силу того, что, по сути, это первое столь представительное международное мероприятие, которое проводится официально в новой столице Казахстана. Был Астана, біздің тәуелсіз Казахстанның бір локомотивы, қозғаушы күші болды десем, әділетті айтқан болар еді. Қазір Астанаға қарап, басқа қалалар,
басқа өңірлер бой түзейді. Астананың қолтаңбасын сіз Қостанайға барсаңыз да көресіз, Өскеменге барсаңыз да көресіз, Атыраудан да көресіз, басқа тіпті аудандық жерлерінде. Астана дүние жүзінің дипломатиялының триумфына айналды деп десем артық болмайды. Себебі бірінші күннен бастап Қазақстан мына атом қару жарағынан бас тартты ғой. Содан бастап Қазақстан әр қарай өзінің мұндай үлкен саясатын жүргізе біліп жатыр және жүргізіп те келе жатыр. Қазіргі Астананы салыстырсаң бұрынғы Астана мен бұрынғы Селеноградпен мен өмірі сен бередім өзімше. Өз мен осы жерде тұрып өз көзіммен бәрі өсті. Көзімнің алдында өсті. Бірақ бүгінгі шеке есеммен қалай осыны бәрін жасады, қалай бүкіл ғимараттар өсті, қандай біздің Астана бақша болып кеткеніне. Астана болуына бірінші опера театр болу керек. Содан да біздің арманымыз толы орын алды. Енді Астанада Астана опера керемет театр, сондай театр әлемде де жоқ. Қандай бізде мына концерт залы бар Қазақстан, қандай бізде университетіміз бар, қандай балет академиясы бар, қандай музыканттарымыз, қандай керемет мына архитектурамыз бар. Содан да бәрі де осы біздің астанамыз енді мәдениет центр болды. Елдің де, ердің де еңсесі тіктеліп, тұғырлы төр есі, төрелік айтар сөз есі атанды. Өзінің ғана емес, әлемнің тарихын жазуға жетерлік күш-қуатқа ие болды. Кешегі бала мен қаланың мақсат мұраты осы еді. Болашақ сендердікі, Астана сендердің қалаларың деп елбасымыз балаларға соншама үміт артып, сенім білдірді. Міне, Назарбаев университетінде 4000-дай студент оқиды. 4000-дай студент күннің нұры сияқты, мысалы үшін осы Қазақстанның кереметін әлемге жаялады, апаралады. Сондықтан да олар жасай алады. Шетелде қаншама түлектеріміз қазір біздің ең мықты университеттерде оқып жатыр. Сол университетте оқып жатқанда, ол университеттен ғана емес, ол сол елдің жақсылығын, жаңалығын алып келеді. Яғни, алдыңғы толқын ағалар ауысып жатқанмен, кейінгі толқын інілер сол біздің Қазақстанды, біздің Астанамызды көркейтуге, өсіруге күш салады деп ойлаймын. Өйткені, біз оған сенеміз. Я вас учил за границей всех. Подготовлены люди есть. Наша задача создать все условия, они, чтобы здесь работали. Наша задача сделать скачок. То есть, когда паровую машину в Англии создали, текстиль создавали рукой, а производительность после этого поднялась на 1000%. Вот это новация. Это называется абсолютная инновация. Нам сейчас это надо. Сіздердің жастарыңды көбісі ағыш тілінде сөйлейді екен. Міне, соған таң қалып отырмын. Жастардың өзі қазір мінекей бүгінгінде дамыған елдердің қатарына солардың тілдерін үйреніп, ой жүрістері, одан кейін мына біздің жасырмай айтайын, мына болашақ жастар оқып келе жатыр ғой. Бұның бәрі осы Астананың көркеюіне өздерінің үлестерін қосып жатыр деп мен ойлаймын. I was most recently in Astana this summer. Соңғы рет Астанада осы жазда болдым. Жаңадан бой көтерген зәулім ғимараттарды көріп қайран қалдым. Жер-жерде құрылыс тоқтаусыз жүріп жатыр. Ғимараттар көздің жауын алардай әдемі екен. Осы өзгерістің барлығы президенттеріңіздің, әрі оның ойын жүзеге асырған ел үкіметінің арқасы деп ойлаймын. Жаңа қала көңілімнен шықты. Заманауи Астананы көргеніме өте қуаныштымын. Government that has supported all of this growth, I think it's wonderful.
батыс пен шығыстың ортасында, Ұлы Жібек жолының бойында, Еуразия құрлығының кіндігінде, елдің жүрегінде бой түзеген бас қала аз ғана уақытта адамзаттың назарын өзіне аудара білді. Үшінші мыңжылдықтағы күрделі мәселелердің күрмеуін шешерлік күш иесі атанды. Төрткіл дүниенің түбірлі өзгеруіне ықпал етуші ынталы елге айналды. Астана бейбітшілік қаласы, Астана болашақ қаласы. Дүние жүзі Қазақстанға сенді. Қазақстанға келді. 115 мемлекет. Үш ай бойы осында болды. Онда әрине біздің тарихымызды бұлай болғанда тыйымды мемлекеттің тарихында ондай болған жоқ. Ол Қазақстанға, Қазақстанның басшысына сеніп деп айтуға болады. Біздің барлық еліміз үшін, аймақтар үшін әрине үлгі болатын қала. Қазіргі Астана енді осы әлемдегі болып жатқан оқиғалардың, осы саяси үлкен жиналыстардың орталығы болды. Бәріміз көріп отырмыз күнді осында әлемдік мәселе шешетін осында жиналыстар форум болып өтіп жатырды. Міне соған қарағанда қазіргі біздің Қазақстан үшін, қазақтың жастары үшін бұл енді үлкен мектеп, біздің ұрпаққа, біздің жастарға берген үлкен мүмкіншілік, үлкен бақыт деп ойлаймын. Мен енді Астанамды сүймеймін, Астанамды жақсы көрмеймін деп кім айта алады? Елдің бәрі, қазақтың бәрі мынау Астананы жақсы көру керек, сүю керек. Біздің туған жеріміз қай жер? Астана деп сөйлейді қазір балалар. Айтуға да жақсы, жері де ыңғайлы. Бұл жердің табиғаты өзгеріп келе жатыр. Бұрынғы табиғат жоқ. Баяғы қақаған аяз, өлдеген боран, айлап соғатын боран, жаңағыдай белуардан қар, оның бәрі кетті, оның бәрі болмайды енді. Өйткені бұл жерге егесі келді жердің, егесі орнықты. Бұл жер жылымықтана бастады, бұл жерден мейір түсе бастады. Экспоның 90 күнінде 90 күн той болды. 30 күн ойын, 40 күн тойын деушеді ғой, одан да асып кетті. Назарбаев университетінің қарсысында ғой экспоның ғимараттары. Күнде-күнде адамдардың лек-легімен қуанып кіріп, лек-легімен қуанып шығып бара жатқанын көрдік. Кіп-кішкентай кісілердің, тіптім жаңағы мүгедек арбасымен бара жатқан кісілердің қуанышын көрдік. Мен жылаудан да ұялмаймын. Себебі мен сол кездерде көзіме жас алып, елім үшін қуана білген адамдар үшін, жерлестерім үшін, балалар үшін шынымен де көзіме жас алған кезім болды. Себебі елін сүймеген адам ешқандай ерлік жасай алмайды. Мен шәкірттеріме сабақ бергенде мен осы дүниенің жүрегіне, балалардың жүрегіне салғым келеді. Қазір Астана Қазақстан емес, Астана жалпы Евразияның кіндігіне, Евразияның астанасына айнала бастады. Астана қазір үлкен келісімдердің, биік кездесулердің, күллі адам тағдырын әсер етіп оқиғалардың ордасына айналған қала болды. Кезінде кімсің, Қазақстанды ешкім білмейді, жерімізді білетін, бірақ Қазақстан қандай мемлекет екенін ешкім білмейді. Сонда санажылы Еуропа қауіпсіздік ұйымының саммитін өткізіп, елбасы осында қабылдап жатты. Түкірігі жерге түспейтін дүниежүзі іргелі мемлекеттерінің басшылары кезекке тұрып, біздің президенттің қолына алып жатқанда көзіме жас алдым. Оны да көрдік, Құдайға шүкір. Астана стратегиялық ойлар мен ұмтылыстың, ерік жігердің бейнесі, тәуекел мен табандылықтың келісті көрінісі. Сондықтан Астана мен ел де, елбасы да мақтанады. Мы были неизвестная страна. Мы поставили Казахстан на карту мира, где он не был никогда. И теперь
Мы поставили, Казахстан есть одно из 193 государств мира, членов ООН. И теперь надо сказать этому, а что это такое Казахстан? Где он находится? Чем его едят? Как находить на карте? И вот благодаря многим мероприятиям, прежде всего то, что построена Астана, Казахстан становится известным. Здесь проходят крупные мероприятия, вот, которые приезжают, видят, ездят по всем другим городам Казахстана, и он становится известным, он приезжает, рассказывает. А Экспо 2017 в этом ряду занимает особое место. За короткое время, всего за 3 года, мы построили гигантский новый район города Астаны. И особый район становится уже сейчас любимым районом посещения самих астанчан и всех казахстанцев. Куда ни приезжать, все знают эту Астану. Это бренд. Жирма жыл. Тарих үшін қас қағым сәт. Бірақ Астана бала қаладан дана қалаға тез айналды. Тарихқа өз таңбасын түсіріп үлгерді. Бас шаһардың бұл қарқыны осы елдің жасын да, жасамысын да жігерлендірді. Ұлы далада мәңгілік мемлекет құру идеясына жұмылдырды. Жігітке елдік те оңай, ерлік те оңай. Тек қабырғалы болса халқы. Арқа сүйер ағайын барда, ол мұраттың да орындалуы оңай.